Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздерге Эго порталы арқылы балаларымызды бірінші сыныпқа қалай тіркейміз, сол жайлы сіздерге көрсететін боламын. Ең алдымен жоғарыда тұрған оң жақтағы кіру батырмасын басамыз. ETSP-қа өзіміздің ETSP ключімізбен, яғни ауыз форматымен кіретін боламыз. ETSP ключіміз таңдап аламыз және ауыз форматын таңдаймыз. Пароль енгіземіз. Ашу, қол қою. Енді келесі осылай бізде Эго порталында басты бетке өтеді. Жоғарыда мінеки аты жөніміз шығып тұрады. Енді осы жерде астына түскенде сервистер бөлімінде бірінші тұрған бірінші сыныпқа қабылдау үшін құжаттарды қабылдау. Осыған кіретін боламыз. Келесі бетке өткеннен кейін бізде осылай қызмет онлайн алу үшін бізге қандай құжаттар керек, сол жайында мына жерде мәліметтер тұрады. Бізге керегі 3-4 суреті баланың, және бала денсаулық паспорты 052 форма, және профилактикалық егу картасы 065 анықтамасы қажет болады. Алдын ала бұлардың барлығын PDF форматқа өткізіп сақтап алатын боламыз. Бала денсаулық паспорты 052 мен профилактикалық егу картасы 065, осы екеуін PDF форматқа сақтап өзіміздің компьютерімізге жүктеп қоятын боламыз, дайындап алдын ала. Және баланың 3-4 суреті қажет болады. Асықпай осы жердегілердің барлығын оқып шықсаңыздар болады. Мінеки астына түссек барлық қызметтерді қалай орындау керек, барлығы жазылған. Келесі енді біз сразу онлайн сұрау батырмасын басамыз. Келесі қадам бізде бірінші қадам деректерді толтыру. Өтініш түрін таңдаңыз. Құжаттарды қабылдау және білім беру ұйымына қабылдау. Бірінші сыныпқа басамыз. Байланыс телефоны дегендер өзіміздің телефонымыз автоматты түрде шығады. Азаматтық базаға тіркелген келесі қосымша телефон номері. Қосымша номеріміз болса, осы жерге тіркейтін боламыз. Электрондық почтамызды көрсетіп кетеміз. Достар, мына жерде бізде жұлдызша көрсетілген жер міндетті толтырылатын өріс болғандықтан бұл жерді толтыру міндетті болып есептеледі. Енді электрондық почтамызды жазып кететін боламыз. Келесі бізде өтініш кімнен берілді? Ата-анасы немесе заңды қамқоршысы. Біз ата-анасы ретінде беріп жатырмыз өтінішті, сол себепті ата-анасын таңдаймыз. Егер заңды қамқоршы болсаңыз, заңды қамқоршыны таңдайтын боласыз. Келесі баланы таңдаңыз. Осы жерде өзіңіз қай балаңыз бірінші сыныпқа барады, соны таңдап қоясыз. Таңдау батырмасын басамыз. Енді шағын участка бойынша білім беру ұйымын таңдағыңыз келеді ме дейді. Біз үшін жоқ деп белгі қоямыз. Енді осы жерде оқыту түрі күндізгі, оқу жылы 2024-25 оқу жылдары, сынып, бірінші сынып, аймақты таңдаймыз. Сіз өзіңіз қай аймақта, қай облыс, аудан, қала болса қала, өзіңіздің тұрғылықты жеріңіз бойынша таңдайсыз. Біз үшін өзіміздің мекен-жайымызды таңдаймыз. Келесі енді аудан. Аудан деп аудан таңдаймыз. Елді мекен.
ауыл. Егер сіз ауылдық жерде беретін болсаңыз, балаңызды осылай шығады. Егер қала болса, Алматы, Шымкент қаласы болса, Шымкент район, солай мектептің атауы шығатын болады. Мен үшін ауылдық жерге беретін болғаннан кейін осылай шығатын болады. Енді қалауы жалпы білім беру ұйымы. Бұл жерде мектеп, қай мектепті таңдайсыз, мектеп шығатын болады. Соны таңдаймыз. Қалаған оқыту тілі қазақ тілі. Егер орыс тілін таңдасаңыз, орыс мектеп болса, бұл жерде орыс мектебі де шығатын болады. Келесі бізде бұл жерде баланың 3-4 суретін жүктейтін боламыз. Алдын ала біз барлығын компьютерімізге сақтап алдық. Енді жаңа файлды жүктеңіз. Файлды таңдаңыз дейді. Баланың 3-4 суретін өзімізге сақтаған папкадан тауып алатын боламыз. Сәтті жүктелді. Келесі бала денсаулық паспорты 052. Жаңа файл жүктеңіз. Файлды таңдаңыз. Сәтті жүктелді. Келесі профилактикалық егу картасы 065. Таңдаймыз. Және жүктейміз. Сәтті жүктелді. Келесі мен ұсынылған деректерді дұрыстығы үшін құқықтық жауапкершілікте боламын. Белгілеп кетеміз. Мен қызмет көрсету үшін сыртқы жүйелерден алынған жеке деректерімді пайдалануға келісемін. Белгі қойып кетеміз. Келесі үшінші тұрған. Сіз шалғайдағы ауылдық елді мекендерде тұратын балаларды оқу орындарына және үйлеріне тегін тасымалдау қызметін алғыңыз келеді ме дейді. Егер сіз мектебі жоқ ауылда шалғай елді мекенде тұратын болсаңыз, осы жерге белгі қойып кететін боласыз. Енді келесі сұрау жіберу батырмасын және қол қою. Басып, өзіміздің ECP ключіміздегі ерсамен қол қойып, ары қарай өтінішті жіберетін боламыз. Осылай қызмет туралы мағлұматтар, қызмет көрсету мерзімі 1 жұмыс күн, мәртебесі сұраныс өңделуде. Мәртебені жаңартып отырамыз. Тіркелу 1 жұмыс күнде тіркелетін болады.